Армыстар Карашанак телеарнасын көрермендери, сиздермен бирге мен Өтепберген Карасай бүгүнгү хабардан көрөтүндөрүңүз. Көктемде далалык жумуштарына дайындык калай жүргүзүлүп жатыр? Бөрлө аудандык мектептен жумуш орталыгынын тарбиеленүүчүлөрү республикалык байкауда кол жарды. Аудандық әкімдікте ауыл шаруашылығы бөлімінің қолға алуымен, ауылдық округ әкімдері мен қожалық басшыларының қатысуымен көктемгі дән дақылдар дайындау алдағы жұмыс жоспарлары туралы жиын өтті. Ауданымызда егін егу, мал шаруашылығы, бау-бақша өнімдерін дайындау, далалық алқаптардың қазіргі жай-күйі, тағы басқа сұрақтар бойынша аудандық әкімдікте жиын өтті. Оған ауданымызда қызметін атқарып жатырған шаруа қожалықтың иелері, ауылдық округ әкімдері қатысты. Аудандық ауыл шаруашылық бөлімінің басшысы жұмыс жоспарын ортаға салып, өз баяндамасын жеткізді. Жайылым 102607 гектар, шабындық 14207 гектар. Яғни бізде ауыл шаруашылық жерлері жоспарымызды орындауға толық жеткілікті. Ауданда ауыл шаруашылық құрылымдарының саны 279, соның ішінде егін шаруашылық қожалықтары 247, және жауапкершілігі шектеулі серіктестер 32. Ағымдағы жылдың көктем далалық жұмыстарына 52 шаруашылық құрылым қатысып отыр. Жұмысшылар саны 106. Бүгінгі таңда 27.2 мың гектар алқапқа ылғал жабу жұмыстары, 16.104 мың гектарға культивациялау, 600 гектарға көктемгі жер жырту жұмыстары жоспарланып отыр. Ылғал жабу жұмыстарына 45 агрегат, культивациялау жұмыстарына 46 агрегат жұмысқа тартылатын болады. Егіс жұмыстарына 68 агрегат жұмысқа тартылады деп жоспарлануда. Ауыл шаруашылығымен айналысып жүрген іскер азаматтарға мемлекет тарапынан берілетін несие де қарастырылған. Алайда оны алу оңайға соқпайтын аудан тұрғындары осыған дейінгі жиындарда айтып келеді. Әсіресе кепілдікке қойылатын мүліктердің жеткіліксіздігі кедергі болуда екен. Қарашығанақ несие серіктестігі арқылы көктем дала жұмыстарына, мына кең дала бағдарламасы бойынша несие ұсынылып отыр. Алайда бұл несиені алуға тек қана 7 шаруашылық жалпы көлемі 49 миллион 500 мың теңге ниет білдіріп отыр. Шаруашылықтардың егін шаруашылығының мал шаруашылығына бет бұрысы, сонымен қатар бірқатар шаруашылықтардың дән дақылдарын суармалы тәсілмен өсіруге даярлық жұмыстарын жүргізілуіне байланысты. Өзіңізге байланысты мына белгілі Жарсуат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Нұр шаруа қожалығы тағы бірқатар шаруашылықтар осы дала дәстүрлі тәсілмен егін егу жұмыстары тиімсіз болуына байланысты осы 2019 жылдың аяғы 20 жылдан бастап бірқатар бөлігін суармалы әдіспен егуді жоспарлап отыр. Осыған даярлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ендігі мәселе батыс арна арқылы жүзеге асырылатын жанар жағармайды уақытында алып жұмысқа кірісу. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы. Орал қаласында Алматы шаһарында шығармашылық бағытта жұмыс атқаратын жеті өнер және өнер әлемі орталықтарының ұйымдастыруымен республикалық шығармашылық байқау өтті. Оған бөрлі аудандық мектептен тыс жұмыс орталығының тәрбиеленушілері қатысып, түрлі жанрлар бойынша жеңімпаз атанып келген еді. Бөрлі аудандық мектептен тыс жұмыс орталығы балаларды шығармашылыққа баптап, үлкен өнер жолына бағыт беретін ауданымыздағы бірден бір орталық. Жақында ғана Орал қаласында республикалық Golden Stars байқауына аталмыш орталықтың тәрбиеленушілері қатысып, өнердің әр бағыты бойынша бақ сынап, жүлделі орындармен оралды. Сурет бейнелеу өнері мен қатысқандар өздерінің жұмыстарын, дайын жұмыстарын апарып, бірнеше жұмыстарын апарып, сол жерде өз жұмыстарын қорғады. Сәндік қолданбалы өнерде сондай бақытта болды, яғни жұмыстарын дайындап барып, бала тәрбиелеуші өз жұмысын қорғады. Ал енді бокалдан барғандар, яғни бокал бағыты бойынша барғандар, олар өздерінің жеке орындауындағы әндерін орындап, сол жерде, яғни қазылар алқасы баға берді. Және де фотосурет байқауы, онда бізде тоже, бізде екі тәрбиеленушіміз қатысты, олар да өздерінің, яғни фотосуреттерін жіберіп, сол арқылы үлкен жеңіспен оралды.
Өздерінің өнерлерімен көзге түсіп, үлкен байқаудан жүлдемен оралған жас таланттар да байқаудан алған әсерлерімен бөлісті. Мен сәндік қолданбалы өнер үйірмесіне 2-ші сыныптан бастап қатысам. Бұл жеті өнер шығармашылық орталығымен ұйымдасуымен өткен жарыста мен бас жүлдені иемдендім. Бұған дейін көптеген жарыстарда бақ сынасқан болатынмын. Бұл жарысқа қатысқаныма өте қуаныштымын. Мен қарсыластарым әртүрлі аудандардан, қалалардан келді. Олар да жақсы дайындалған, өте күшті болды. Я хожу на кружок вокала. Мой педагог Сиджанна Нурия Ганиденна. Я впервые выступаю на большой сцене и хочу в будущем получить гран-при. Я исполнил песню «Мама». Жет өнер шығармашылық орталының ұйымдастыруымен өткен байқауға орталық сәндік қолданбалы өнер, бейнелеу өнері, вокал, жас фотограф аталымдары бойынша сынға түскен еді. 6 сәуір күні өткен республикалық Golden Stars байқауына қатысып келдім. Одан жүлделі орын алып келдім. Сол байқауға 4 жұмыс апардым. Олардың біреуі шпаклевка бояумен. Екінші суретінде шпаклевка бояумен, шпаклевка техникасында салдым. Қалған екеулері майлы техникада гуаш бояулармен бояп, жюридің алдарында сұрақтарына жауап беріп, жарыстан былай қуанышты әсер алдым. Байқауға қосымша білім беру педагогтары Нұрия Сейітжанова, Жанар Қуанбаева, Рустам Жұмағазиев және Ғалам Ишановтың тәрбиеленушілері қатысқан болатын. Мектеп пен жұмыс орталығының жанынан ашылған жас фотограф үйірмесі биыл 7-ші жыл жұмыс жасауда. Сонда 7-ші орта мектептен тәрбиеленушілер қатысуда. 17-18 тәрбиеленуші бар. Енді биыл осы Орал қаласында өткен республикалық Golden Star фестиваліне 2 тәрбиеленуші қатысып, үздік жас фотограф номинациясы бойынша бірінші жүлдеге ие болған еді. Олар жаңағы Серік Көгілдана және Керей Дәулет. Республикалық байқаудан жүлдемен оралған орталық тәрбиеленушілері алдағы күндері Алматы қаласында өтетін халықаралық байқауда бақ сынамақ. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын, бай, қуатты болыңыздар.